Армысыздар, тікерей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо отырмада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Жаңа оқу жылына тарту, Талдықорғанда су жаңа жатақхана пайдалануға берілді. Нұр Отан партиясының үш іріктеуіне тіркеу аяқталды. Үміткер саны 1116. Жеңімпаздар жаңа рейтинг бойынша біздің әр деңгейдегі мәслихаттарға депутаттыққа тізімге кіреді. Жергілікті бюджет қолдауымен биыл 14 қызметкер мемлекеттік басқару академиясының магистратурасына грантқа түсті. Экономиканың тұрақтылығы мен бәсекеге қабілеттілікті арттыру жаңа жолдаудағы басты бағыт. Жаңа жоспарлар мен бағдарламаларды іске асыру үкіметтің негізгі міндеті. Сондықтан Қазақстан Республикасы премьер-министрі бүгін селекторлық жиын өткізді. Басқосуда мемлекет басшысының жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезеңі атты Қазақстан халқына жолдауын іске асыру жөніндегі шаралар қаралды. Жолдау кәсіпкерлікті дамыту, бюджеттік саясатты жетілдіру мен инвестицияларды ынталандыруға бағытталған. Қасым-Жомарт Тоқаевтың бекіткен бағдарына сай әр министрлік жоспарын таныстырды. Денсаулық сақтау жүйесін дамыту барысында 13 инфекциялық аурухана салынуда, тағы 20 көп салалы медициналық нысан салынады. Сонда ақ дәрігерлердің жалақысы өсіп, кадрлармен қамтамасыз ету мәселесі де шешіледі. Азаматтарды тұрғын үймен қамтамасыз ету мақсатында мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асуы жетілдетіледі. Агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың ұлттық жобасы жасалып, республикалық маңызы бар автомобиль жолдары салынып, қайта жаңартылады. Сонымен қатар, аймақтарды көгалдандыру арқылы экологиялық жағдайды жақсарту жоспарда. Аталған бағыттар бойынша жұмыстар басталды. Қазір жағдай біздің нақты жайлы үйлесімді қадамдар талап етеді. Бірінші, халықтың әл-ауқатын жақсарту үшін экономиканы дамыту бойынша үлкен міндеттер жүктелді. Жылдаудағы тапсырмаларды орындау бәсекеге қабілетті нақты секторды белсенді дамыту және экспорт құрылымын әртараптандыруды қамтамасыз етеді. Жолдауды іске асыру стратегиялық маңызды салаларды мемлекет қолдау шараларын кеңейтуге ықпал етеді. Жаңа оқу жылына тарту, Талдықорғанда су жаңа жатақхана пайдалануға берілді. Сәнімен сәулеті келіскен нысан Қаратал шағын ауданында. Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университеті білімгерлеріне арналған студенттер үйі 288 орындық. Шалғайдан оқимын деп келген жас үшін мұнда қажеттінің бәрі жасалған. Бүгін сәрсенбінің сәтінде студенттер қалашығының лентасын салтанатты түрде облыс әкімі Амандық Баталов қиды. Талдықорғандағы тағы бір теңдессіз ғимарат. Жетісулық студенттердің енді өз қалашықтары болады. Ширек ғасырға жуық қаңырап тұрған бұл нысан бүгін міне жаңартылып, ел игілігіне беріліп жатыр. Талдықорған тарихында мұндай студенттер үйінің ашылуы алғаш рет. Жаңа жатақхана, жаңа болғанда да жобасы айрықша, көп тамсанып көз сүйсінерліктей. Бұл нысанның 27 жыл бұрын дәл осындай кейіпке енетінін ешкім ойламады да. Бұрынғы қонақ үй болған ғимарат тоқыраудан кейін тозығы жетіп, түгі қалмаған еді. Ескі келбетін көріп, қайта жаңартылуынан үмітін үзді талайы. Енді міне аз уақыттың ішінде облыс орталығындағы ең көрікті кешенге айналып, студенттерге бұйырды. Елбасы маған бірталай айтқан, мынаны қашан қалпына келтіресіңдер, мынаны қашан жасайсыңдер. Сол кісінің тапсырмасын орындадық. 2 миллиард 200 миллион теңге жергілікті бюджетте бөлдік. Сөйтіп біз бүгін сонда жақсы ойға жетіп атырмыз. Құтты болсын, өте қуанышты, мынау жақсы жоба. Поэтому жақсы оқып, жақсы маман боп, мынау елімізге. Бәрі жерге не халқымызға қызмет жасасын. 27 жылдан бері тұрған, жансыз тұрған, былайша айтқанда консервированный болып тұрған мекеменің бүгін жандандырып, Амандық Ғаббасұлының арқасында бүгін осындай керемет бір ғаламат балалардың, студенттердің жататын жатақханасын келіп тамашалап тұрмыз. Айтарға сөз жоқ. Оқып жүрген уақытта студент уағымызда темір төсекке екі адамнан жатып жүрген уақытымыз болған.
Жатахана 288 орындық 13 қабатты Қараталдың сол жағалауында орналасқан қалашық 5 жылдызды қонақ үйге бергісіз. Сәні де сәулеті де келісіп тұр. Жаңарту жұмыстары 2019 жылы басталған. Айналасы бір жылдың ішінде толық абаттандырылып, барталапқа сай салынды. Ауласында спорттық алаңдар, жастар кешкілік, серуен құратын демалыс орындары қарастырылған. Студенттер үйіне келген алғашқы меймандарды талапкерлердің өздері қарсы алды. 6000 түлек атынан Мадина Тұрдаш аймақ баш сына ерекше алғыс айтты. Жастарға жасаған осындай мүмкіндікке ризашылық білдірді. Артынша ғимараттың лентасы қиылып, тағатсызданған халық қалашыққа асыға қадам басты. Амандық Баталов жатақхана ішін аралап көрді, мүмкіндіктерімен танысты. Әр бөлмеде жеке-жеке су жаңа төсек орын, қажет құрал жабдықтар берілген. Әр қабатта жалпы ас бөлмесі, кітапхана, компьютер залы, тегін вайфай жүргізілген. Ал алғашқы қабат студенттер бос уақытын тиімді өткізетін алаң. Мұнда шағын кинотеатр, кітапхана, би алаңы, спорттық және медициналық кабинет қарастырылған. Қысқасы, білімге құштар жасқа іздегеннің бәрі бар, жайлы, қолайлы болмақ. Жатахана бүгінге алғашқы тұрғындарын қабылдапты үлгерді. Интернетке қол жетімділік жоқ, 20-ға жуық ауыл баласы қазір осында тұрып жатыр. Студенттік шақ деген еңгеремет кезеңнің су жаңа кейіпкерінің бірі Аяулым Тойшыбаева. Арманын арқалап жеткен ол үшін жаңа орда үміт ұясы. Қада 11 сыныпты бітірейін деген кезде маған апайларым айтатын, сен осы жаңа студенттер үйіне барасың деген кезде мен өзім сенбедім. Өзім келіп өзім осы жаққа келген кезде қатты қуандым. Бізде осы жерде тегін вайфай бар, кітапхана бар, асхана бар, тіпті стиральный машина бар. Шынамызда бар, бәрі жағдайаттар жасалған. Енді тек қана бізге оқуымызды оқып, жақсы мамандыққа түсуіміз керек. Ерекше ғимарат нобайын белгілі сәулетші марқұм Ақмырза Рүстембеков сызған. Құрылысын Асана құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізді. Бұл компания бұған дейінде облыс орталығында 28-ші лицейсінде маңызды нысандар салған. Бүгінгі жатақхана жобалардың ішіндегі ең ауқымдысы. Жаңартылуына облыс қазынасынан 2,13 миллиард теңге бөлінген. Бұл жетісулық жастарға көрсетілген қолдаудың бір парасы. Жетісу мемлекеттік университетінің студенттеріне арналған студенттер үйін ашылуына келіп отырмыз. Елордадан сәлемімізді алып, Америка Құрама Штаттарына, Нью-Йорк қаласында біраз жоғары оқу орындарын көрген болатын. Сол кезде айтатыным, бұл студенттер үйі әлемдік стандарттарға сай және де ешқандай бір дамыған жоғары оқу орындарынан кем-кем түспейді. Сол себептен де бұл облысымыздың жастарына берілген үлкен мүмкіндік, үлкен қолдау. Болашақта тек облысымыздың ғана мықты жастар емес, еліміздің әр өңірлерінен де ағылып келеді деген сенімдемін. Жыл соңында студенттерде қоныс тойы тағы болады. Талдықорған қаласы мен Қаратал ауданында политехникалық, медицина және техникалық колледждерге арналған 3 жатақхана салынып жатыр. Сөйтіп тағы 530 студент қуанышқа бөленеді. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жаслан Шынкен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алматы облысы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы ішкі істер министрінің бұйрығымен өзге өңірге ауысты. Енді Ерлан Нұрпейісов Шығыс Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаментін басқарады. Бүгін облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы департаментінің бұрынғы басшысын абыроймен шығарып салды. Өрт сөндіру қызметінің полковнигі бұл қызметке 2018 жылы тағайындалған. Ерлан Сәткенұлы азаматтық қорғау органдарында 1989 жылдан бері қызмет атқарып келеді. Бірнеше мемлекеттік марапатқа ие. Өртке қарсы қызмет органдарындағы мінсіз қызмет үшін 1-ші, 2-ші, 3-ші дәрежелі және айбын орден еленген. Алматы облысында қызмет еткен 2 жылда өзінің кәсіби маман екенін дәлелдеді. Жауапты басшы ретінде көрсетті. Аймақтағы тұрақты жағдайды нығайтуға қосқан ерекше үлесі үшін өңір басшысы құрмет грамотасын табыстады. Орай келгенде Ерлан Сәткенұлы да жетісулық әріптестеріне алғыс айтып, қызметте табыс тіледі. Көп рахмет Амандық Ғаббасұлы және құрметті әріптестер. Мен үшін сіздермен қызметтес болған 2 жыл сәтті өтті. Бірге жұмыс істегеніме қуаныштымын. Алғашқы кезекте баршаңызға денсаулық және жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Президенттің халыққа 2-ші жолдауын талдықорғандықтарда талқылады. Мемлекет басшысы жүктеген міндеттер қала актив жиынында талданып, оны іске асыру жобалары бекітілді.
Қала басшысы әр сала жауаптыларына нақты тапсырмалар жүктеді. Талдықорған әкімдігінде қазір 151 мемлекеттік қызметкер бар. Президент тапсырмасына сәйкес биыл 15 маман қысқартылып, 200 миллион теңге қаражат үнемделеді. Шаһарда 8 ай ішінде 49 миллиард теңгенің өнімі шығарылған, 34,5 миллиард инвестиция тартылды. Шағын және орта кәсіп саласы 30% құрап отыр. Бұл жұмыстар әрі қарай қарқын алмақ. Кәсіпкерлерге қолдау білдіріп, бизнес субъектілері көбеймек. Жетісулық кәсіпкерлер жолдауда ерекше мән берілген осы қадамды қолдайды. Мемлекеттік органдарға бизнесті көтеру, бизнеске көмектесу деген жолдау болып жатыр. Шынымен де ол өте үлкен көмек болады. Кәсіпкер деген ол ешқандай жаңағы салықтан қашпайды. Тек қана көмектесіп, сұраған жаңағы құжаттарын, сұраған көмектерін көрсетіп отырса, кәсіпкер өз жолын өзі тауып, жұмыс орындарын жасап, салығын төлеп, шынымен де біздің экономикаға үлкен үлес қосады. Қала аумағында 6000 гектардан аса егіс алқабы бар. Биыл оның 318 гектарына қант қызылшасы себілді. Суару бойынша біраз қиындық туындаған. Шаһар басшысы жауаптыларға бұл олқылықты ретке келтіріп, президент тапсырмасын орындау жоспарын дайындауды міндеттеді. Қаратал өзенінде су деңгейінің төмендеуіне байланысты кейбір алқаптағы қызылшаға су жеткізу барысы қиыншылықтар болды. Сондықтан алдағы жылы егістікті жоспарлау және сумен қамту мәселесін мұқият қарауымыз қажет. Қол жетімді баспана мәселесі де басты назарда. Биыл шаһарда 132-де 4000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беру жоспарланған. Қазір облыс орталығында 31 көп қабатты және 377 коттедж құрылысы қарқынды. Барлығы жоспарға сәйкес жүргізіліп жатыр. Сапалы білім жарқын болашақ кепілі. Мемлекет басшысы жастардың білімін көтеруге басымдық беріп отыр. Бүлдіршіндер, оқушылар, студенттер оқуында ешқандай кедергі болмауы тиіс. Бұл бойынша қалада балабақша мен қамту көрсеткіші 94%-ға жуықтаған. Мектептер заманауи құрылғылармен жабдықталады. Ал жас білімгерлер үшін студенттер жатақханасы қолданысқа берілді. Жалпы осы саладағы өзекті мәселелер көтеріліп, оның шешілетініне талдықорғандық мұғалімдер қуанышты. Қасым-Жомарт Кемелұлы президент болғалы бізге біріншіден мәртебені, екіншіден екі мәрте жалақымызды көтерді. Бұл деген біріншіден сапалы білім беруге, екіншіден оқушыларға білімді толыққанды 100% және дүниежүзілік дәрежеден жоғары дәрежедегі білім беруге өз үлесін қосады деген ойдамын. Жолдау бізді жігерлендіреді және біз оны толықтай қолдаймыз және осыдан кейін ары қарай одан да жақсы жұмыс жасауға көп серпін береді дегенбіз. Пандемия кезінде алдыңғы шепте қызмет еткен дәрігерлер, құқық қорғау органдары, әскери мамандардың еңбегі зор. Олар қандай да құрметке лайық. Ғалымжан Адраимов қаладағы денсаулық сақтау саласында күні-түні қызмет еткен мамандарға, жомарт кәсіпкерлерге алғысын айтты. Оның ақпарынша, биыл вируспен күрес күшейеді. Қазір жаңа инфекциялық аурухана құрылысы жедел жүргізілуде. Еркін ауылында 100 адамға арналған дәрігерлік амбулатория құрылысы салынуда. Бұл биыл тұрғындардың игілігіне тапсырылатын болады. Жалпы актив жиынына 300 адам онлайн қатысты. Жолдауды қызу талқылаған олар бір ауыздан қолдау білдірді. Жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезеңі бағдарламасы еліміздің дамуына үлкен себеп екенін жеткізді. Құрметті актив жиынына қатысушылар, біз ел игілігі үшін бір жағадан бас, бір жерінен қол шығара отырып, мемлекет басшысының тапсырмаларын абыроймен орындауымызға мен сенімдімін. Осы жолда баршаңызға сәттілік пен табыс тілеймін. Мадина Берқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. 2023 жылға қарай дәрігерлердің жалақысы экономикадағы орташа жалақыдан екі есе артпақ. Мұнымен қоса медицина қызметкерлеріне екінші жарты жылдықта төлемақы ретінде 150 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлінеді. Абзал жандарды қолдау туралы нақты қадамдар мемлекет басшысының кеше күнгі кезекті жолдауында айтылды. Мұндай өзгерістерді жетісулық дәрігерлер қуана қабылдады. Бұл қолдау медициналық қызметтің ілгерілеп дәрігердің дәрежесін көтеруге үлкен сеп болмақ, дейді олар. Жұмысқа деген ынталандыру ретінде жалақының көбеюі, жалақыдан бөлек қазіргі кезде жағдайдың жасалуы, жұмыс жасауға жақсы жағдайдың жасалуы. Бұл біз үшін бір үлкен стимул, мотивация береді. Сол үшін барлық дәрігер тарапынан алғысымыз шексіз. Пандемиямен күрестен кейін де дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету жағынан үлкен мәселелер туды. Осыған көп көңіл бөлуі, отандық фармацевтикаға көңіл бөлу, оны дамытуға белгілі бір қадамдар жасау, жоспарлар құру, меніңше бұл да бір дұрыс шешімнің бірі деп ойлаймын.
Жемқорлыққа қарсы жаңа әрекет президенттің биылғы жолдауы заң үстемдігін жетілдіруге бағытталды. Сондықтан 2021 жылдан бастап мемлекетті қызметшілердің, депутаттар мен судьялардың шетел банктерінде есепшотқа ие болуы, қолма-қол ақша мен бағалы заттарды сатуына, сақтауына қатысты жаңа шектеулер енгізу керек делінген жолдауда. Сондай-ақ қос азаматтығы анықталған басшылар бірден қызметінен босатылады. Жемқорлық үшін жазаны қатайту тұрғысынан қылмыстық кодекске өзгерістер енгізу керектігі де айтылады. Ең біріншісі мынау жемқорлық фактісімен әрекетімен ұсталған азаматтардың шартты түрде босап шығуына тыйым салды. Бұл өте құптарлық мәселе. Одан кейінгі тағы бір мәселе осы жемқорлық әрекеттер үшін өзінің жазасын өтеп шыққан азаматтардың қайтадан мемлекеттік қызметке және де квазигастарлық секторға қызметке орналасуына тыйым салды. Тағы да бір мәселесі мынау жемқорлық әрекет фактілері бойынша хабарлаған азаматтарды қорғау бір жүйесін қалыптастыру керек деді. Нағыз осы дөп басып айтқан нақты мәселелер болды. Бұл бағытпен біз енді ауқымды жұмыстар атқарылады деп сенемін. Нұр Отан партиясы ішкі партиялық іріктеу науқанының тіркеу жұмыстары аяқталды. Сайлауға қатысуға облыс бойынша 1116 үміткер өтініш берген. Олардың 36,4% әйелдер. Қатарында көпбалалы аналар да бар, ал жастардың үлесі 25%. Бұл туралы бүгін журналистермен өткен брифингте Нұр Отан партиясы облыстық филиалының төрағасы мәлімдеді. Айтуынша, басқа өңірлерге қарағанда жетісулықтар праймеризде жоғарғы белсенділік танытып отыр. Бір орынға 3-8 үміткерден айналыпты. Бұл үлкен бәсекелестікті тудырат дейді Жанболат Жүргенбаев. Ендігі кезекте үміткерлердің үгіт-насихат жұмыстары пысықталады. Партия ішілік іріктеуді өткізуге облыста 315 дауыс беру учаскесі даярланған. Елді мекендерде бұл орындар белгіленген. Жеңімпаздар жаңа рейтингі бойынша біздің әр деңгейдегі мәслихаттарға, депутаттыққа тізімге кіреді. Аудандық, қалалық, облыстық және Қазақстан Республикасының мәжілісі парламенттің депутаттығына. Сол үшін жүргізіп жатқан бұл праймериз. Елдің арасында беделі бар мықтыларды таңдау. Билік пен халықтың арасындағы алтын көпір болып, бүгінгі елімізде, жерімізде, елді мекендердегі болып жатқан өзекті мәселелерді көтеріп, соның шешуіне ықпал ету. Індет шекаралы аймақ деп шет қалмайды. Райымбек ауданында пандемия басталғалы 5 адам қайтыс болды. Аудан дәрігерлерінің екінші толқынға дайындығы қалай? Ал мемлекеттік қызмет алудың мүмкіндіктері көңіл көншіте ме? Ахуалын Нарынқолға табан тіреген сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Алматы облыстық департаментінің басшысы бақылап қайтты. Ернар Әпсейітұлы алдымен аудандық ауруханаға аялдады. Аты жаман індет айтпай келсе, ақ халаттылардың әзірліктері қалай екенімен танысты. Бүгінде Нарынқолда 40 орын провизорлық орталық бар. Жаман айтпай жақсы жоқ. Егер науқастар саны күрт арта түссе, Жамбыл, Қақпақ, Сарбастау ауылдарында тағы 60 орындық оқшаулау орталықтары қосымша әзірленген. Алғашқы толқында аудан бойынша 37 адамға COVID-19, 137 азаматқа пневмония диагнозы қойылған. Соңғы қос өкпенің белгісіз қабынуы салдарынан 5 адам көз жұмыпты. Алғашқыда дәрігерлердің абдырап қалғаны рас, ал бүгінде қосайға жеткілікті дәрі-дәрмек қоры 4 ЭВЛ мен 40 тана концентранттық аппарат дайын. Дәрігерлерде жеткілікті дейді сала жауаптылары. Екі айға қазір жылдың аяғына дейін де жетеді. Гормон, антибиотик, одан кейінгі основной физиолог олар бар бізде. Біз қазір эскофармация беріп жатыр. Одан кейін алдын ғана ауылдық азаматтарына келгендерін біз сақтап қойдық. Оларды жаңағы накладноймен береміз. Екінші толқынға біз толық дайынбыз. Бірінші толқында қиын жағдайларымыз болды. Орын жетпеді, кислородымыз жетпеді. Ал енді екінші толқында ондайға жол бермейміз. Өткен жылы ел игілігіне берілген сервистік әкім ғимаратына келушілердің аяғы сиреген емес. Аудандық жер қатынастары, құрылыс, архитектура, ауыл шаруашылығы, әлеуметтік бағдарламалар бөлімі сияқты 7 бірдей мекеме мамандары бір орталықтан тұрғындар қажетін қанағаттандырып отыр. Әрі электронды кілт ашу мен өзіне қызмет көрсету бұрышы да тоқтаусыз жұмыс істеп келеді. Департамент басшысы мұндағы жұмыстарға оң бағасын берді. Шалғай өңір дегенмен жаңаша үлгідегі мемлекеттік қызмет көрсетуден еш қалыс қалып жатқан жоқпыз дейді жауапты мамандар. 2019 жылдың 5-ші желтоқсанында ашылуы болған. Содан бері 7 мекеме бүгінгі күнге дейін мемлекеттік көрсетілетін қызметтерін
4271 қызметін көрсетті. Жалпы ЕГОП бұрыштары жек азаматтарға көрсетілетін өзін-өзі қызмет алу бұрыштары толық ашылған. Нарынқолдағы жаңа салынға қалыққа қызмет көрсету орталығының құрылыс жұмыстары да толықтай аяқталған. Қос қабатты еңселі ғимараттың жалпы аумағы 860 шаршы метрді құрайды. Құны 256 миллион теңгеге бой көтерген нысанды бүгінде тапсырыс беруші мекеме облыстық құрылыс басқармасы қабылдап алып жатыр. Тиісті шаруалар аяқталса, жуық арада ел игілігіне берілмек. Жақсы бәрі салынды. Енді бұйыртса аз қалды ашылуына. Бір ұсақ түйек жұмыстар бар. Соларды бітірсек бұйыртса кіреміз. Әрі қарай іссапарын Ернар Мақыжанов аудан әкімдігінде жалғастырды. Президент тапсырмасына сай әріптестеріне елмен етене болып мемлекеттік қызмет көрсетудің сапасын барынша жоғарылатуды талап етті. Сонымен қатар жыл басынан бері Райымбек ауданында бірде бір сыбайлас жемқорлық фактісі тіркелмегенінде тілге тиек етті. Мұнымен тоқтап қалмай мемлекеттік қызметкерлерді барынша ашық болуға, сондай-ақ үнемі халықпен кері байланысты нығайтуға шақырды. Біріншіден осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұратын, ол бәріміз қосылып, біріншіден ашықтық керек, тазалық керек. Өзімізді осы халқымыз үшін, еліміз үшін атқарып келеатқан қызметіміз бәрін бірдей осы мемлекет қызметте жүрген соң, біз осы бағытта жұмыс істеуіміз керек. Сол уақытта ғана бәріміз қосылып, осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұра аламыз. Сапар соңында құзырлы басшы тұрғындарды жеке сұрақтары бойынша адалдық алаңында қабылдап, тұшымды жауаптарын берді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жанкешев, Жетісу арнасы. Біліктілікті арттыру. Биыл облыстағы 14 мемлекеттік қызметкер өз білімдерін шыңдайды. Олар Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының магистратурасына грантқа түсті. Оның төртеуін мемлекет қаржыландырса, қалғанына жергілікті бюджет қолдау көрсетіп отыр. Самғат Тарақов мемлекеттік істер агенттігі облыстық департаментінде бас маман. Азаматтарды мемлекеттік қызметке қабылдау жұмысын үйлестіреді. Осы салада жүргеніне 7 жылдан асыпты. Тәжірибелі маман кәсіби білімін Нұрсұлтандағы мемлекеттік басқару академиясында шыңдау арманы еді. Биыл бағын сынап магистратураға құжатын тапсырды. Біраз жылғы дайындығы ақталды. Тіпті жары екеуі осында білім алуға жолдама алды. Осы академияға түсуді жоспарлағаннан кейін ойлана келе жарым екеміз мемлекеттік қызметші болғаннан кейін бірге түсуді шештік. Яғни дайындықтан бірге өттік, барлық құжаттарды бірге жинадық. Нәтижесінде екеуімізде осы академияның студенті, магистранты атанып отырмыз. Мемлекеттік грантты өңірімізде Самғат Тарақов сияқты тағы 4 азамат ұтты. Оларға бұл жеңілдік мемлекет бюджетінен тағайындалды. Сонымен қатар облыстағы 9 мемлекеттік қызметші өңірлік әкімдігінің қаражат есебінен оқиды. Мен Алматы облысының әкімінің дін істері басқармасының бөлім басшысы болып қазіргі таңда жұмыс істеймін. Мемлекеттік қызметке келгеннен бастап президент жанындағы академияға түсу басты мақсаттарының бірі болған. Осы жылдан бастап конкурстық іріктеулерден өтіп, өзім түсіп отырмын. Қызметімден жоғарылауға көмектеседі деген сенімдемін. Бұл академияның магистратурасына түсу 3 кезеңнен тұрады. Ағылшын тілінен тест тапсыру, белгілі бір тақырыпта эссе жазу және әңгімелесу. Еске сала кетейік, былтыр магистратураға 3 жетісулық қызметкер ғана түскен. Биыл үміткерлердің көбеюі дайындықтың оң нәтижесі дейді сала мамандары. Өздеріңізге мәлім, 2018 жылы біздің Алматы облысында тұңғыш рет осы Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының филиалы ашылды. Академияға түсемдеген үміткерлерге жаңағы ағылшын тілінен тестілеуге, эссені қалай дұрыс жазылуы, және де әңгімелесу дейміз ғой, әңгімелесуде қалай өздерін ұстап, нақты тиісті проектілерін түсіндіріп көрсету жайлы дайындалып, осы нәтижесінде 14 облыс бойынша мемлекет қызметшілеріміз түсіп отыр. Жалпы магистратураға түскен жерлестеріміз бір жыл бойы академияда білім алады. Елдегі карантинге байланысты олар 2 ай қашықтықтан оқиды. Әзірге сабақтарының барлығы онлайн режимде өтпек. Мадина Берқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Волонтерлар жылына орай Талдықорғандағы өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштарында еріктілер қызмет етіп жатыр. Олардың тең жартысы студенттер болса, қалғаны жұмыссыз жастар. Бүгінде олардың көмегімен 400-ге тарта мемлекеттік қызмет көрсетілген.
Қазіргі таңда Опен Талдықорған фронт офисінде жеті ерікті жұмыс істейді. Бірі Азат Рамазанов. Елешін Сүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің бірінші курсында оқиды. Болашақ заңгер. Орталықта мамырдан бастап қызмет етіп жүр. Күніне жалғыз өзі 40-50 адамды қабылдайды. Тұрғындарға электронды құжаттарды алуға жәрдемдесіп, кеңес береді. Ерікті орталыққа тәжірибе жинақтаумен қатар халыққа қызмет көрсету мақсатында келгенін айтады. 2020 жылы еріктілер жылы болып табылғаннан кейін осы ерікті жұмысын өзім өз мойымен сезініп көргім келді. Мен осы жұмысқа келу себебім осы жаздың күні бос уақытымды бекер құртпай адамдарға көмек көрсету үшін келген болатынмын. ИП ашуға болсам адамдарға, оружияның разрешенияларына, бірақ олардың бәрі басқа сайтта болғандықтан адамдар оны көп ұқпайды. Және де медицина поликлиникаларға тіркейміз адамдарды. Жұмысқа волонтерлар 3 ай бұрын тартылды. Олардың жалпы саны 32. Еріктілер жұмыспен қамту орталығы арқылы қабылданған. Талап талдықорғандық болуы тиіс. Олардың тең жартысы студент, қалғаны жұмысшы жастар. Барлығы халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы оқудан өткізіліп, мемлекеттік қызмет көрсетудің қыр-сырын үйренген. Қазірде олар қаладағы 50-ге тарта мекеме мен ұйымдардағы өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштарында қызмет етуде. Күніне жас мамандардың көмегімен 300 адамға көмек көрсетілуде. Жұмысқа қабылданған еріктілер өте сондай білімді, жаңағы креативті мамандар. Өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы арқылы еріктілер қазіргі таңда 400-ден астам мемлекеттік қызмет түрлерінің электронды түрдегі түрін көрсете алады. Еріктілерге 85 мыңнан бізде ақы төленді. Бүгінге дейін еріктілер 5400-ге жуық тұрғынды қабылдады. Олардың көмегімен барлығы 2500-нан астам қызмет түрі көрсетілген. Әмина Құдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.